Алматы қаласында белгіленбеген жерден жолды кесіп өтпек болған әйелді екі көлік қағып кетті. Апат Майлин көшесінде орын алған. Volkswagen Golf және Toyota Mark 2 көліктері бір бағытта қозғалып бара жатқан. Әйел жолды кесіп өтпек болған кезде Volkswagen жүргізушісі тоқтап үлгермей қалған. Соққы күшімен әйел Toyota-ға қарай ұшып кетеді. Әйел алған жарақат салдарынан жедел жәрдем жеткенше оқиға орнында көз жұмады. Өзімен бірге ешқандай да құжаттар болмаған. Жол полициясының қызметкерлері мен криминалистер апаттың мән-жайын анықтап жатыр. Жерісті өтпелі жол апат орнынан небәрі 50 метр қашықта екені айтылады. Құрметті көрермен, жол өте қауіпті аймақ. Сол себепті жол ережелерін барынша сақтап, жолды рұқсат етілмеген жерден кесіп өтпей, өз өмірімізге қауіп төндірмейік. Жүргізушілерден барынша мұқият болып, қатты жылдамдықпен ызғымауын сұраймыз.